отырып ойнап отыратын. Так, видео монтажа біттім, шығардым. Так, өзіме бара берейін. Досым KZ, Мә, досым KZ, қалайсың? Өліп кеттім ғой, мына ФФ ойнап ойнап. Е, қалайсың, че там? Ойбай, кешір. Тек кет. Қалайсың? Е, алдыңғы жолғыдан кейін е, кешір мені төбелесіп қалған үшін. Е, бопты, саған да кешір. YouTube House андай суық болып жатыр ше, уголь. Көмір керек қой, көмір. Вообще уголь Е, қалды ма екен, көмір. көрейікші. Угольді емес, көмір деші, көмір. Иә, көмір қалды ма екен, көрейікші. Это ж бақ точно үйде бар ма? Ана сундукта тұратын еді ғой астыңғы, көрейік та. Иә, Мына сундукта тұрады. Жоқ қой. Е, не жақта жоқ. Е, кеттік онда, шахтаға Жоқ қой барайық. Мына жақта. Шахтаға барайық онда. Е, давай сөйтейік, шахтаға Мен барайық. бірінші мен тамақ жеп алайыншы, қарным ашып жатыр че-то. Е, мен де ғой сол. Мен броня алып қояйыншы, басыма тас құлап түссе жаман болады. Иә, андай гравий құлап түссе тағы өліп қалсақ. Менде алмасный Так, кирка подписчиктермен болған аман қандай жақсы. Кайф. Ой, менде жоқ, железный менікі. Е, кеттік, подписчиктермен амандасып кетейік та. Как күтші. Давай, давай. Барлықтарына сәлем, достар. Сіздермен бір Барлықтарына қалайсыздар, сәлем, достар? достар, Сіздермен сіздермен бірге мен досым KZ, мен қасымда Генрукс, екеуміз де видео түсіріп жатырмыз, достар. Генрукс емес, Генрукс, Генрукс, Иә, иә, Генрукс. Генрукс. Қазір Ей, вот, достар, бүгін не дейді, шахтаға барамыз. Сіздер осы видеоға тіркеліп, лайк басып, көңіл басып кетіңіздер, бопты ма? Жоқ, олар кетпейді Және ғой, тез кетсе қолдайды ғой. Кетпейді ғой, қайда кетеді олар? Басын ба? Кетеді деппін ғой. Сіздер Давай давайте онда тезірек, подписчиктер. Тезірек. Е, мен тамақ жеп алам, асықпай отырып. Бопты. Сіздер давайте достар, Бисмилля. тезірек, тезірек 200 подписчикке. Бисмилля деп жеп отырып Ә, жейміз. Мәш, мына тамақтар толып тұр, біреу тастап кеткен ғой. Е, мен кеттім. Е, Аусай. Шахтаға барайық, кет. Е, мен сені күтіп тұрмын далада, күтіп тұрмын, болып кет. Кел, мә, тамақ алсай, тамақ ел. Мен тамақтар толып тұр, мә, алшы. Мынаны Менде бар ал, тамақ. мынаны ал. Менде бар. Ей, кете, шошқа жемеймін. Харам. Шошқа жемеймін. Ә, Кет. білемін ғой. Білмеймін, тұрған ол печкада не. Е, күте тұршы, мен қарным ашып жатыр. Әлде факел бар ма өзі? Иә, бар. Бір, екі сак Берші кішкенесін. Бермеймін. Е, Е, мынау не? білемін, мына жаққа не болған? Туннель ма? Е, давай аш. Туннель ғой. Подписчиктер көрсін де. Давай, менде балта бар. Менде балта бар. Е, төбені қазсайшы. Е, ей, мынау не? Е, мынау не, қарасайшы? Ей, Мынау біздің гусеница ғой мынау. Оң емес па? Не анау? Тышқан ғой. Тышқан ба бір бәле? Е, мынау не? Қарасай, факелдар қойып кеткен ғой жолға. Ішінде Білмеймін, неғып алмаздар факел бар тұр? шығар ананың. Мен бірінші алмаздарды алып Давайте. келейін. Е, мен аламын, ә. Мен аламын. Тоқта. Е, Не мынау бұл? не, қарашы? Не бұл? Мынау не? Қарасай, решетка тұр даже. Это қан Е, мынау емес басты да. ашылмайды ғой. Қарасаң. Мә саған. Е, асты қанды бастың ғой, оу. Қарасай. Аштым. Е, балтамен сындырайықшы. Мынаны сындыршы. Е, мынау не? Ай, фу. Ашып жатыр ғой мына жақ. Фу, андай. Қан ғой мына. Тауықтың соның иісі шығып тұр ғой, фу. Е, мынау не? Ей! Тоқташы. Давай, Генрукс, маған алмаздар керек жоқ десең де. Е! Ойда бұл. Е, менде қылыш жоқ просто. Мә, қарным ашып Е, жатыр. мынау баспа деген жоқ па? Көрінді, е? Келсей, Көрдім. қарасай, мына жақта баспа дейді. Е, жынды ма? Е, мынау не? Зомби ғой. Е, мынау Зомби не? не Мынау қылып жатыр? қандай кнопка баса береді, может, ақша беретін шығар. Е, жынды ма, е? Ол тек зомби. Е, мынау А, жаман кішкентай. Е, ойбаш. Тоқташы, мына жақта тағы сундук бар екен ғой, е? Қыпым аз, давай. Е, мен кішкентай баласы жеп отыр. Е, давай. Е, ананың бәрін Е, өлтіріп зомби. тасташы, менде қылыш жоқ. Келсей, мен өлтірдім уже. А, тоқташы. Болды, өлді анау. Менің артымнан зомбидің баласы жүр ғой. Өлтіріп қойдым ау. Е, жақта бір сундук көрдім, ашайық та. Бір кітап бар сияқты Мен көрдім ашам, мен, мен соны ашам. ашмадым. Мен ашам, мен ашам. Мен ашам. Мен ашам, Мен ашам. Мен ашам. Мен алам. Алмайсың. Е, ешак. Алмайсың. Е, оқыш, оқыш. Оқыш. Қаш дейді ғой. Мен қашпаймын. Бірінші ақшамды алып алайын. Ана жақта пайлықтар тұр ғой. Е, ешак. Е, мынаны оқысай. Тоқташы. Жоқ, маған Қаш дейді. Давай, Генри. Ешак. Жынды ма? Е, секіріп жүрмеші. Мал. Ешек. Давай, пока. Е, жүр, кеттікші. Ана ақшаны бөліп алайық екіге. Кет, тамақ ішейік үйге барып. Нан сосын. Давай, Мам. пока. Оу, туннель зор. Аштан өліп жатыр. Андай шахтада жүрсе де тамақ ішейік. Ашқара. Кет. Аяқта қаш дейді ғой сол. Сендермен болғанмен досың кезет, сау саламатта жүздесейік.